аграрлық секторды тұрақты түрде жүйесіз реформалау ауыл шаруашылығын дағдарысқа ұшыратты. Осылай деген сенат төрағасы Дариға Назарбаева тақырыпқа қатысты парламенттік тыңдауда саланың тоқырауға ұшырағанын мәлімдеді. Олай айтуға негіз бар. Жалпы ішкі өнімдегі ауыл шаруашылығының үлесі 10 жыл ішінде 5%-дан асқан жоқ. Ал соңғы жылдары тұрақты түрде төмендеп келеді. Мәселен, 2019 жылы бұл көрсеткіш небәрі 4,14%-ға ғана құраған. Баяндамашылардың айтқанын әріптесім Алмас Мұсабек тыңдады, толығырақ тарқатуға дайын Алмас сөзіңде. Қайырлы күн, Айжан. Ауылдың әл-ауқаты, ауылдық жерлерде тұратын қазақстандықтардың 42%-ын ғана емес, бүтін мемлекетті алаңдатып отқаны анық. Елімізде тәуелсіздік жылдарында агроөнеркәсіп кешені мен ауылдық аймақтарды дамытуға бағытталған 9 бағдарламалық құжат қабылданыпты. Алайда реформалаудың игілігінен гөрі кесірі көп болған секілді. Қазіргі күні ауылда жұмыс жоқ, және жұмыс күші құнсызданған салдарынан ауыл тұрғындарының саны азайып, біртіндеп бүтін елді мекендер жойылып кетіп жатыр. Аграрлық секторды тұрақты түрде жүйесіз реформалау жылдары ауыл шаруашылығын дағдарысқа, өндірістің күрт құлдырауына, өндірушілердің табыстарының төмендеуіне, ауыл шаруашылық өнімдерінің шикізат пен азық-түлік бағаларының көтерілуіне және басқа да келеңсіз жағдайларға алып келді. 2010 жылдан бастап Қазақстанда 3 мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың қолданыстағы бағдарламасы аясында 2025 жылға дейін ауыл шаруашылығының жалпы өнімін 2 есеге арттыру жоспарланып отыр. Бағдарламаны жүзеге асырудың 3 жылында тек 2 триллион теңгеге жоқ қаражат агроөнеркәсіптік кешенін субсидиялауға жұмсалған. Алайда мемлекеттен бөлінетін қомақты қаражатқа қарамастан, бұл сала әлі күнге дейін тиімділігі төмен секторлардың қатарында. Сараптамалық бағалау бойынша басты проблема мемлекеттік реттеудің жетілмегендігінде. Аграрлық сектордағы өнімдердің 80%-ға жуығы шикізат түрінде сатылады. Бірқатар өнімдердің импортқа тәуелділігі жоғары. Дайын тағамдық өнімдер негізінен шетелден әкелінеді, ал басты экспорттық тауарымыз астық дақылдарын жалпы экспорт көлемінің 42%-ын құрайды. Жиында айтылғандай, мемлекеттік реттеудің жүйесіздігі, субсидиялау ережелерінің жиі өзгеруі саланың дамуына кері әсерін тигізуде. Ауыл шаруашылық техникаларын 85%-ның тозығы жеткен. Салада жұмыс істейтіндердің көбі зейнет жасындағы мамандар, білікті, ғылым мен шаруашылықты ұштастыра білетін кадрлардың жетіспеушілігі анық байқалады. Айжан, ауыл шаруашылығындағы мәселелерді маған берілген эфир уақытында айтып тауысу мүмкін емес. Бүгінгі тыңдалым қорытындысы бойынша ұсыныстар қабылданады, нәтижесінде нақты шаралар жоспары дайындалмақ. Айжан, сөз кезегі өзіңізде. Алмас, агроөнеркәсіп саласында бұдан да басқа мәселелер жетерлік. Жалпы, соңғы кезде ауыл шаруашылығында көптеген түйіні тарқалмаған түйіндердің бары жиі айтылып жүр. Мәселен, кеше ғана тағы бір бұлықтың беті ашылды. Қазагро ұлттық холдингінің еншілес компаниясы шаруаларға жеңілдікпен берілуі тиіс 11 миллиард теңгені банкке, анығын айтқанда, депозитте сақтаған. Заңсыздықты сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі анықтады. Төраға Алек Шпекбаевтың сөзінше, бұл тек бір банктегі жағдай. Тексеріс енді басталды. Бюджеттен жыл сайын әлеуметтік нысандар салуға, су тартуға, ауыл шаруашылығын дамытуға миллиардтаған қаржы жұмсалады. Бірақ квазимемлекеттік сектор субъектілері сол ақшаны екінші деңгейлі банктердің депозиттеріне салып, пайда табуды әдетке айналдырған. Салдарынан бағдарламалар орындалмай қалуы мүмкін. Орындалмай қалуы мүмкін емес, жылдар бойы орындалмай жатқандары бар. Ауызды құрғақ шөппен сүртпей, нақты дәлелдермен келтірейін. Бұл, мына видеоға қазір қарасаңыздар, былтыр қараша айының соңында басында болған жағдай. Әбден ашынған қазақстандық шаруалары наразылық шеруіне шықты. Олар жылдар бойы бас ауруына айналған базыналарын билікке жеткізуді көздеген еді. Бар мәселе, жеңілдетілген несиенің бірде кешіктіріліп, кейде мүлде берілмей қалуында. Субсидияға сеніп миллиондап несие алған шаруалар қарыздарын өтей алмай, банкротқа ұшыраудың азақ алдында қалған. Жағдай дәл осылай жалғасса, еліміздегі агросектор тұралауы мүмкін.
4 ай бұрын наразылық шеруіне шыққан шаруалардың арыз шағымдары назарға алынды ма? Оны скайп арқылы байланысқа шыққан Талғат Нұржігітовтен сұрайын. Менің білуімше, Талғат Мырза, сәлеметсіз бе? Сіздің осы салада жүргеніңізге 18 жылдан асқан екен. Демек, мәселені жақсы білесіз, е? Нақты қандай проблемалар бар? Шаруалардың арыздары ескерілді ме? Қазіргі жағдай қалай? Талғат Нұржігітов, Ақтөбе қаласынан. Темір тұлпарбас жауапкершілік шектесінің директоры. 2019 август айынан бастап мына жеңілдетілген инвестиционный кредит алуға ала алмай жүрмін. Бүкіл документтің бәрі тапсырылды. Сол кезде декабрь айында, ноябрь айында отказ беріп, енді одан кейін қайтадан тапсырған документ тапсырып, бүгінгі дейін мысалы шешілген жоқ. Оның енді себептері жаңағы өздеріңіз болып жатқан жағдайлардың несі деп ойлаймыз енді. Сол бұл Ақтөбе қаласы бойынша мал үшін товарный ферма ашуға ашамыз деп оны оған керекті нәрсе арашай айым участк суармалы егістіктерге берілетін ақшаның соған берілетін ақша осы уақытқа шейін шаруа шешілмей отыр. Оның себептері жаңағы сол кезде ақша сол кезде не болды менен алар кезде нақты вопросы 5% вознаграждение сұрады от общей стоимости деп 5% вознаграждение ол ақша белгілі жоқ ол адамның жаңағы адам сұраған адам сол қазір қамауда отыр. Оны сіз өзіңіз айттыңыз ба, сізден заңсыз түрде тағы да қосымша аша сұрады деп. Әлде ол былықтың беті кейін ашылды ма? Ол сол кезде болған нәрсе, сол кезде мен ақша беріп, ондай ақша мен кредитке алып бере алмаймын деген кезде, сен бұл ақшаны ала алмайсың деді. Қайда бар ақшаны ала алмайсың деді. Мен бүгінгі шейін сол ақшаны ала алмай жүрмін. Үкіметтің бәрі кісі қамауға алынды, иә? Менің түсінгенім. Ол кісі сол кезде сұранған кісі қамауға алынды. Бірақ оның қалған қасындағы кісілері жұмыстың үшін енді жұмыс істеп жатыр. Кеше тағы да неден алынды деп жатыр. Енді біз оны оған несін істеп жатқан жоқ. Қазіргі жағдай осы. Иә, енді қазір сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі арнайы тексеріс жүргізіп жатыр. Мына қазагро холдингінің еншілес ұйымдары бірқатар қомақты қаржыны мақсатсыз жұмсалғаны анықталған. Енді түптеп келгенде соның барлығы қазіргі кезде сіздерге әсер етіп жатқаны белгілі. Қиындықтар туындаған кезде сіздер нақты бір жерлерге арызданасыздар ма? Атамекенге арыздандық, қаланың әкіміне арыздандық. Бәрі де барып көлесіп, болат, жамал, болат деп, болғанмен мұны көктемгі жұмыстар өші келіп қалып, біздер енді анау арашайымы жаңағы суармалы егістік алатын абыройдыңыға үлгере алмаймыз. Көктемгі оны сатып әкеліп, екі айда әкелінеді, оның жұмыстары бар істелінетін, оған уақытында өші үлгере алмаймыз. Оны күнде барамыз жаңағы АКК-ға, аграрлық кредиттер бөлімшесіне. Күнде бір қағаз сұрайды, күнде бітпейтін қағаз. Ол басында келіскен кезде документті беріп бірінші несін қарап осындай қағаздарға маған берем деген сөз. Енді осы 6 ай уақытқа шейін мен неге осы уақытқа шейін бермейтін кредит болса ала алмайтын болсам басынан бастап тіке неге айтпаған маған соны. Тіке басынан бастап айту керек отыр. Оны осыған шейін мен қағаз жинап басқа да бір варианттар қарап отырмаймыз ғой енді. Сіздің басыңыздағы жағдай емес қой, иә? Жалпы шаруалардың көптеп кездесетін проблемасы осы. Бұл жаңағы менің суармалы егістік үкімет тарапынан дорожный картамен 1,5 миллиард теңгеге коммуникация апарып қойылды уже. Су егістік менің басына барып тұр. Водопровод, электричество бәрі барып тұр ана басына. Тек енді қалатыны оборудование сатып алып мен ұлттық басшысының жұмысын бастадым. Оған білетін 460 миллион сол кезде ақша сұрадық. Ол ақшаның вопросы осының үшін шешілмей осындай жағдайда болып жатыр. Қашан сұраған едіңіз ақшаны? Ақшаны жалпы бойынша августтың 9-ында тапсырдым. Өткен жылы, иә? Құжаттарыңызды өткен жылы тапсырдыңыз. Августтың, иә. Жоспар бойынша жыл соңында берілуі тиіс еді, иә? Ол ақша сізге менің түсінігім. Жоспар бойынша былтыр 2 айдың ішінде береміз деген өткен жыл 2 айдың ішінде. Енді 6 ай өтті.
көктемгі бұйылға тағы да үлгермейін деп отырмын соны. Не себеп дейді оған? Не себеп? Өздерің мына жинаған перішін документтердің ішінде ана вариант біздерге келмейтін жағдайлар бар ішінде. Оны былай да келтіріп істеуге болады, былай да істеуге болады. Ол үшін жаңағыдай вопростарға қақтығып тұрады. Ана сен мынаумен сенің жағдайың келмейді, былай абылай енді істеп тұрған бұл шаруа бизнес планмен істеліп тұрған шаруа ғой. Бизнес план мен анан әкелемін, осыны ақшасына қайтарамын дейді. Ол маған тағы сұрайды, сенің менің істеп жатқан бизнеспен ақшаны ертен қайтара аласың ба деп. Оның бәріне менің салық алды, жерді салық қалды, административный бытовой зданиені салық қалды. Оның өзінде солай берілмей жатыр ақша. Бейбіт шеруге шыққандағы мақсаты осы проблемаларды айтып билікке жеткізу еді ғой. Олар сіздерге барлық мәселе менің білуімше наурыз айында шешіледі деді, иә? Қандай да бір қазір енді шара қолданылып жатыр ма? Нәтиже бар ма? Енді ол шара бізде субсидия болды, вопрос субсидияны берді. Мына финансовый институттың тоже ұсағыда болды, берілмекті, бірақ осы шаруаны мен де сол кезде айтқам. Күзде осындай менен осындай адамдар интервью алды да, бірақ мен интервьюімді неге жаңалықтарға шығарған жоқ, сен оны алған доказательствоң жоқ деп. Ол доказательство болмағанмен бір айдан кейін ол кісіні ұстап жапты ғой, сол кісі бір айдан кейін жаңағы ненің зампред. Ал неге сіздер құқық қорғау органдарына мысалы хабарласпайсыздар мұндай жағдайда? Мен хабарласқанда одан сұраған кезде оның сұраған доказательствоң жоқ, мен оны кімге айтамын? Факт сол кезде тұрған кезде сен мына ақшаны бермесең сен ала алмайсың деді. Факт соның несіне ұстап отыр, бермейміз болды. Қандай қағаз табады деп сылтауларын көрдіңізде енді, иә, сізде дәлелдер болмағанымен кейін басқа бір нақты дәлелдер табылып ол кісі қамауға алынды. Енді биыл мәселе шешіледі деген ойдасыз, үміттесіз, солай ғой? Енді үміттеміз бар. Мен енді мына үкіметтің программасы жаңағы 1.5 миллиард бөлінген ақшаны освоениесіне оны мен өзім орындай отырмын. Қаланың қасында ойтақын жүзе тұрамын, бүкіл фермам салынып тұр. Енді мал үшін товарын ферма ашу үшін оған кормовой база малдың тамағы керек, оған жаңағы егістік суармалы егістік пайдаланы. Субсидияны биыл алмаған жағдайда қандай шара қолданасыз? Субсидия емес, бұл несие ғой. Субсидия емес, несие. Жеңілдетілген несие. Жеңілдетілген несие. Бұлар жеңілдетілген несие емес, бұл ең ауыр несие. Бізге шаруашылықтарға ана барлық сорғыны алатынан бұдақтарды әлде-қалде оңай сақсын. Бұлардың тек процентінің ставкасы төмен болғанмен условиялар өте ауыр. Түсінікті. Талғат мырза, көп рахмет байланысқа шығып мәселеңізді айтып бергеніңізге. Бұл тақырыпты дәл қазір біз студия қонағымен талқылаймыз. Ол кісі бізге осы жемқорлық саласындағы мәселелер қалай шешіліп жатыр, дәл осы ауыл шаруашылығы мәселесінде бір шаруалар атқарылып жатыр ма деген сұраққа жауап беруге дайын. Сәлеметсіз бе? Таныс болыңыздар, студиямызда Төлеген Байғолов, жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталығы республикалық қауымдастығы бірлестігінің төрағасы, адалдық алаңы республикалық жобасының жетекшісі. Өзіңіз білесіз, қазіргі кезде енді ауыл шаруашылығы саласында көптеген мәселелер туындап жатыр, иә? Демек, жемқорлық дендеген сала деп айтуымызға болады ғой, иә? Солай ма? Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша нешінші орыннан көрінді? Былтырғы біздер білеміз, 18-ші жылда осы ауыл шаруашылық, мына Қазагрода да болды осындай фактілер, 19-ші жылы да болды. Енді былай айтқанда жалпы сөзбен, ол 19-ші жылдың бағанағы рейтингі бойынша 5 министрлік кірді, соның ішінде, 5-тіктің ішінде ауыл шаруашылық министрлігі. Негізі ауыл шаруашылығы министрлігі соңғы кезде жиі сынға ілігіп жүр, иә? Бүгінде мысалы Дариға Назарбаева көптеген мәселелерді көтеріп, агросектор саласы тұралап тұр дегенді айтты.
Демек, бұл жерде жемқорлық дендеп тұр. Енді оны жою үшін қазір нақты қандай шаралар жүргізіліп жатыр? Қазіргі таңда біздер ауыл шаруашылық министрлігін жанынан жемқорлыққа қарсы адалдық аланы проектінің офисі ашылып жатыр. Ол бүтіл министрліктің жанынан ашылып жатыр. Ол бір жарым жыл болды, ол проектін жүріп жатқанына. Біздер қазір таңда бүтіл облыстарда ашылды, бүтіл өңірлерде. Енді бұл бүтіл министрлікте ашылып жатыр. Енді осы айдан бастап, біздер ауыл шаруашылық министрлігінде де осы офис жұмыс істей бастайды. Ол мына жемқорлықтың көріністерін табу және оны тауып, сонда жемқорлық фактілері болдырмау. Енді кеше ғана Алик Шпекбаев, Қазагро ұлттық холдингінің еншілес компаниясы субсидиялануы тиіс қаржыны Хоумбанкке салып, екінші деңгейлі банк депозитінде сақтаған деген ақпаратты айтты, 11 миллиард теңге. Демек, бұл ақшадан басқалары, сол белгілі бір адамдар пайда көрген, пайыздық үстеменің арқасында өздерінің қалтасына ақша салған деген уәж айтуға болады. Бұл қаншалықты заңды, осындай мәселелер негізі тексерілу тиіс? Қазір кеше айтып кетті ғой, агенттің төрағасы іс қозғалды, ол туралы қазір құқықтық бір баға беріледі алдағы уақытта. Негізгі оның бәрі осы біз айтып атқан қазіргі әңгіменің, ол дейтін қоғам жақтан бақылау болмаған. Ол бірден. Екіншіден бұна сізге шығып арызданып отыр ғой кәсіпкерлер. Ол да бір министрлік жақтан адамдарды әуреге салып отыр. Вала кетті ғой, нағыз. Осы біздің проектінің офистің бұнағы жемқорлықтың көріністері, әурен сарын салу, вала кеті, тағы да не бар оның ішінде? Бұна айтып отыр 5%. Маған пара сұрапты бі, ол жемқорлықтың көрінісі. Ондай уақытта 14-24-ке қабарласу керек. Енді бұл кісі негізі құқық қорғау органдарына қабарласқан, бірақ дәлеліңіз жоқ деп шығарып салған ғой. Бәлкім ол жерде, жергілікті жерлерде бір-бірімен, мысалы, сыбайлас болғандықтан көргілер келмейтін шығар соларды, жемқорларды, пара сұрағандарды. Онда жоқтыққа шығармаймыз. Неге десеңіз, біздерде монитор істейміз ғой, бізде жемқорлықтың алдын алу жұмыстарын жүргіземіз ғой көріне. Сондықтан біздер қараймыз, ол кезде ондай рисктар бар. Неге десеңіз, о жақта істеп атқан қандай мемлекеттік орган болсын, олар бір қалада, бір жиналыстарда қатысып, бір-бірімен жиі көріскеннен кейін ондай банаға сыбайлас болу мүмкінді. Сондықтан біздерге қазіргі құрылып жатқан проектінің офис, біздер айтып атқан 14-24 телефонына қабарлас деп атқанымыз, ол осы банаға адамдарына арасындағы сыбайласты жоққа шығарып. Неге десеңіз, ол 14-24-ке қабарласқан кезде оған нақты бір консультация берілетін еді біріншіден. Не істеу керек, қайда бару керек, бір бағыттарды айтатын еді ол кісіге. 14-24, е? 14-24 нөміріне хабарласу керек. Қандай да болар, сыбайлас жемқорлыққа тап болған кезде, белгілі бір адамдар пара сұраған кезде, 14-24 байланыс нөміріне хабарласуға болады, егер құқық қорғау органдарынан пайда болмай жатса, е? Тағы да этикалық нормаларды бұзатын болса, жаңа дейін банағыдай әуреге салатын болса, ол кезде видео, аудио жазып алатын мүмкіндігі болса, 702-30-94-ке жібер алады. Видеосын, аудиосын. WhatsApp номері. WhatsApp номерге да. Сол кезде айтады ол, жалпы сөзбен айтқанда, разбор на месте. Мұнас мемлекеттік органдарда уәкілетті, әдеп жөндегі уәкілетті, уәкілеттер бар. Солар, біздер солармен тығыз жұмыс істейміз. Сол кездегі бана этикалық нормалар бұзу. Банағы 5% сұрап деген өзінің этикасын бұзып атыр мемлекет қызметкер ретінде біріншіден. Екіншіден енді бана айтып атыр, менде дәлел жоқ деген. Сондықтан ол біздер қарай аламыз оны. Ондай адам біздер банағы ұсыныстар бер аламыз. Ондай адамдарды банағы
рұқсат беретін, рұқсат беретін, или тағда банағы комиссияның ішіне кіргізу. А оларды алып, сіз ұсыныс бере аламыз министрлікке, оны спомагательный службаға жіберіңіз. А бұндай қызметке қоймаңыз. Ол банағы парасатты, өзінің парасаттылығын көрсетпеді. Адам сенбей атыр ол. Да? Банағы кәсіпкерлер келіп, сенбесе. Қалай сенсін, егер адамнан ақша сұрап тұрса, я, өзінің жұмысы үшін заңсыз ақша сұраған адамға қалай сенуге болады? Бүгінгі таңда мына мемлекеттік қызметкерлерге көп адамдар айтады, біздер сенбейміз деп. Өте сенбейтін адамдардың адамдар көбейіп жатыр күннен күнге. Ол банағыдай қызметкерлер банағы өзінің қызметін асыра пайдаланғандықтан, иә? Асыра пайдалану, сондықтан біздің халық ондай сенбейді. Дәл қазір бізбен скайп арқылы байланыста Марлен Баймағанбетов, шаруа қожалығының иесі. Сәлеметсіз бе, Марлен? Сәлеметсіз. Өзіңіз енді естіп жатқан боларсыз, Қазагро холдингінің еншілес ұйымы субсидиялануы тиіс қаржыны 11 миллиард теңгені банкте сақтаған, яғни депозитте. Сіздің ойыңызша енді бұл нені білдіреді? Ол субсидия сіздерге жетпей жатқан кезде мұндай қадамға бару қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Қазіргі таңда Марлен мырза, сәл жақын отырсаңыз, өйткені сіздің дауысыңызды естімей жатырмыз. Қазіргі таңда тек келендіріп отыр, просто кешке бағдарламаларымен жеңілдеген үкіметтің қолдау жасалып жатқан жоқ. Себебі бұлардың жергілікті филиалдың айтуы бойынша қаражат жоқтықтан. Ол қаражатты жаңа біз енді кеше естіп отырмыз, бұлар заңсыз пайдаланып. Мен бұл мұндай нелерді өзімде естіген не банкілер осындай үлкен ұжым мекемелердің басшыларын ақшаларын депозитке салу сұрап 2-3% сыйақы ұсынады. Меніңше сондай бір какой-то бір методпен жіберген болып тұр ғой ақшаны. Оны нақты целевой жұмсалмай сондай заңсыз табыс табу үшін қолданып сөйтіп депозитке салып банктер несін сетіп, біздерде естігенде біздің фермер орталықтың шаруашылықтары бәріміз деген наразы білдірдік. Себебі өзіміз қазіргі таңда деген шаруашылықтарымыз жергілікті филиалдарда жарты жылдан 2-3 айдан жүріп несие ала алмай договорлар ақшаны бермеудің амалынан әртүрлі сылтаумен, әртүрлі себептермен бермеуге тырысады. То анау дейді, мынау дейді, неше түрлі справка алып келеді. Бір сылтаулар тауып, ең бастысы оны бермеудің амалы, ақшаны заңсыз пайдаланады. Демек, сіздің ойыңызша, бұл ұлттық компаниялар еншілес ұйымдарын бақыламайды. Ал олар қаржыларын мақсатты жұмсамай банкке салып, өз қажеттіліктеріне айналдырып, белгілі бір мөлшерде сыйақы алады, иә? Мен түсінгенім солай. Қазіргі таңда мына біздің Қазагро ұлттық компанияның филиалдарының несие алу банктен де қиындап кетті. Себебі мына қазіргі таңда көптеген шаруашылықтар біздерде көп жылдар қуаншылық болды. Шамал просрочкалар, шамал кредитный историямыз нетіледі. Соның бәрін сылтаулатып бермеуге нетеді. Бермеудің амалын табады, іздейді. Бізге ол қазіргі таңда ауыл шаруашылықты қолдайтын қор емес, ауыл шаруашылықты қарсы жүрген қор болып нетіп отыр. Сонда саясат жүргізіп отыр. Түсінікті. Көп рахмет ақпаратыңызға. Қазір қарап отырсақ енді, иә, кез келген шаруа қожалығы осындай кедергілерге, осындай проблемаларға жолығып отыр. Демек, бұл салада бізге нақты бір қадамдар жасау керек қой, иә? Нақты бір шараларды қолға алу керек.
Ну, негізі біздер тыңдап отырқ қой. Негізі бүтіл мына сұраған сұрақтары, жауаптары бәрі сөз ретінде қалып отыр. Олардың мына ауыл шаруашылығымен айналысатын мына кәсіпкерлер неге заңды түрде бір запрос жасамады? Қағаз, ақша бар ма, жоқ па? Ол ертең заңды жауап алған күнде ол ертең айта алады. Демек, бұларда ұйымдасу жағы қалыптаспаған, иә? Егер олар барлығы бірігіп, бір жерге арызданатын болса, онда жауап алуға болатын еді дейсіз. Барлық, мына ауыз ауыз біршілік жоқ, және де бір қағаз керек қой, переписка керек қой мына мемлекеттік органмен, да? Соны бірінші содан бастау керек. Что бұлар әуреге салдырмау үшін. Бұлар банағы сұрайды, жауап алады, сонымен күтеді. Күтіндер, екі ай күтеді, үш ай күтеді. Да, ақша жоқ дейді тағы да. От сол болмау үшін. Және де банағы пара сұрау, 5%, 10%, ондай фактілер болмау үшін да банағы заңды жұмыс істеу керек. Кеше ғана агенттің төрағасы айтып кетті, да, енді мына жеке сектор, мына бизнестегі коррупцияны зерттейміз деп. Да? Енді қазір мына біздің бизнесмендерге де айтып кету керек, қазір заңды жұмыс істеу керек. Даже мына мейрамханалардың алсақ, да, мына о жақта да, например, кальян шегіп атады. Ну, оның да өзінің бір заңдастырылғаны бар. Да? Біреу тамақ ішіп отыр, қасында біреу кальян шегіп отыр. Ол да бір заңсыз табыстың табуы. Бір парасатты болу керек те адам. Да? Кәсіпкер болу керек, кәсіп істейді, бірақ парасатты кәсіп. Да? Сондықтан біздер айтып отыр қазір. Біздер қазір өзімізде сол мына жеке сала кәсіпкерлердің что парасатты болуына және осындай мониторингтер жасай бастаймыз. Сондықтан мына қазіргі таңда тағы да айтып кетейін, біздің қоғамның бақылауы болмады бизнеске де және де үлкен бизнеске де. Кіші бизнеске де, үлкен бизнеске. Алик Шпекбаев, енді Қазагроның еншілес ұйымына тексеріс енді ғана басталды. Бір банктен ғана анықталған жағдай осы деді. Демек, оның әліптің артын әлі бағамыз және көп деген әлде олқылықтар анықталатынына сенімдімін. Сол кезде де тағы да бұл мәселе көтеріледі деген ойдамын. Студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Қандай болған жағдайда да ауыл шаруашылығында тұралау болмауы тиіс, ал ол жемқорлыққа жол бермеу дегенді білдіреді, иә? Арнамызға келгеніңізге көп рахмет. Аман болыңыз.